Қалада қаңырап бос тұрған нысандар енді бизнес орталыққа айналады. Құр жерді алып жатқан қамба, қоралар кәдеге жарайды. Қазірдің өзінде пилоттық жоба жүзеге асып, өз жемісін беруде. Осы және өзге де жаңашылдықты Шымкент қаласының кәсіпкерлік индустриалды инновациялық даму басқармасының басшысы Береке Дүйсебеков баспасөз брифингінде баяндады. Шымкентте өнеркәсіп өнімі көлемі 2025 жыл қаңтар-қыркүйек айларында 666,4 миллиард теңгені құраған. Бұл өңдеу өнеркәсібінің 8.1 пайызға электр, газ және су беру саласы 1.8 пайызға өсу себебінен қалыптасты. Ал кен өндіру 14.4 пайызға, сумен жабдықтау саласы 16.3 пайызға төмендеген. Сонымен қатар 2022-2026 жылдар жалпы құны 2.6 триллион теңгені құрайтын 20 мыңнан аса жаңа жұмыс орнымен қамтамасыз ететін 283 инвестициялық жобаның пұлы жасақталған. 1000 гектар жерге дейінгі жердің барлығы қазір таңда 90% игеріліп, 90%-ын барлығы жеріне бүгінгі таңда зауыт фабрика салып қойды. Енді біз алдағы 5 жылдыққа жаңа айтып өткен 2.6 триллион теңгеге 283 жоба тартамыз деп отырық. Бұл жобалар қайда орналасады деген көкейде сұрақ туындауы мүмкін. Сол себепті алдағы 5 жылдыққа біз осы жобаларды орналастыру үшін және тағы да 5 индустриялық алаңды қалыптастырып жатырмыз. Жалпы көлемі 479 гектар жер, бұл өздеріңіз білетін үнемі оны бұқаралық ақпарат құралдарында айтып жүретін жұлдыз индустриалдық аймағы, оңтүстік арнайы экономикалық аймағының территориясын кеңейтейін деп жатырмыз. Сондай ақ біз мынау тамақ өнеркәсібін өңдеу үшін, ауыл шаруашылығы өнімдерін терең өңдеу үшін Бозарық индустриалды аймағын қазір құрылысы жүріп жатыр. Және де біздегі әрекеттегі көлік логистикалық орталығымыз 92 гектар жер болатын болса, оған қосымша тағы да 136 гектар жер қосылып, бұл бізде аумағы кеңейіп жатыр. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы шеңберінде 2025 жылға 1,5 миллиард теңге бөлінген. Атамекен микроқаржы ұйымы арқылы 1,3 миллиард теңгеге 129 жоба шағын несиелер берілді. Несиелердің басым бөлігі сауда және қызмет көрсету салаларында, сонымен қатар шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту мақсатында жастар мен әйелдер кәсіпкерлігін 1%-мен 10 миллион теңгеге дейін, өндірістік алаңдар қатысушыларға жылдық 2%-мен 50 миллион теңгеге дейін жеңілдікпен несиелер ұсыну көзделген. Қаламызда тоқтап қалған кәсіпорындар бар ғой. Сол кәсіпорындардың жұмысын қайта жандандыруға үлкен мүмкіндік береді. Яғни өзіңіз білетін, бұрыннан бері тоқтап тұрған үлкен бір ангар немесе үлкен бір ғимарат болатын болса, біз ол ғимараттың егесімен келістік. Сіздің ғимаратыңыз осында шағын-шағын әр жерде арендада жүрген, өзінің базасы жоқ кәсіпорындарды алып келсек, сіз оларға жеңілдікпен жалға бере аласыз ба деп. Ал кәсіпкерлерге айттық, сіз осы ғимаратқа келуге дайынсыз ба? Біз сіздің мемлекет тарапынан жалға алу ақыңыздың жартысын алғашқы 3 жылда біз мемлекет өзімізге аламыз. Біз сізге сіз үшін өтемақы беріп, субсидировать етіп отырамыз дегенде, көп кәсіпкерлер ынта білдіріп, екі жақ өте қатты қызығушылықтың нәтижесінде біз алғаш рет осы Силкуэй Альянс деген атпенен өндірістік алаңды пилоттық жоба ретінде іске асырдық. Мегаполисте ретсіз саудамен күрес жалғасуда. Жыл басынан қала аумағында Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 204-ші бабына сәйкес 3943 хаттама толтырылды. Оның ішінде 3039 ескерту, 904 айыппұл. Кенжехан Дүйсенбі, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.